Жыл сайын қайталанатын тасқын проблемасы биыл да шешімін таппаған секілді. Өйткені қазірдің өзінде Қарағанды облысында 4 жолды су шайып кетіпті. Ақмола облысында Есіл өзенінің суы қауіпті деңгейден асып тұр. Ал солтүстік Қазақстан аймағында қар былтырғы жылдан 2,5 есе көп түскенмен оны тазалайтын техника жоқ. Мамандар күн күрт жылыса, ондаған елді мекен судың астында қалуы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Міне осыған байланысты бірден еліміздің 5 облысында дабылды ескерту жарияланды. Құтқарушылар дабылды ескерту жарияланған Қарағанды, солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қостанай мен Павлодар облыстарының тұрғындарына табиғат апатына дайын болуды ескертеді. Аймақтарда қар аралас жаңбыр жауып, онсызда қауіпті жағдайда одан сайын ушықтыруы мүмкін дейді. Ал күннің көзі қызған еліміздің бірнеше өңірінде тұрғындар әлден тізеден су кешіп жүр. Бұл Қарағандының Жаңарқа ауылындағы жағдай. Осыдан 3 күн бұрын өңірде күн күрт жылынып, елді мекендегі үйлердің аулаларына дейін су кірген. Қазір суды сору жұмыстары жүргізіліп, жағдай тұрақталғанымен еріген қар суы аймақтағы тағы 4 бірдей жолды шайып өткен. Мамандар алдын алу шараларын күшейтсе де, тасқын суы әлі де әбігерге салуы мүмкін деп болжап отыр. Өйткені өңірдегі қардың 50% әлі ермеген. Қазіргі кезде қарлы боп тұрған әлі аумақтарға жататын ол жаңағы Бұқар жыраудың мүмкін жаңағы солтүстік жағы Асакаров ауданы және Нұра ауданы. Ендігі арғарай мына процестер сол алдыңғы мына бір екі жұманың арасында осы аудандардың басында мүмкін жаңағындай су тасқыны оқиғалар емес жаңағы процестері деп айтуға болады сол жерлерде көшеді. Ал солтүстік Қазақстан облысында өзен көлдердегі мұз еріп, су тасқынның қаупі күшейген. Облыстағы 41 елді мекен арнайы бақылауға алынып, Айыртау және Мүсірепов аудандарына төтенше жағдайлар департаментінің арнайы күші жіберілді. Ал тасқынға аудандардың бәрі бірдей дайын болмай шығыпты. Тіпті Тимирязев ауданында техникаларда түгел емес екен. Аудандарда көшелерді қардан тазарту, арықтарды мұздан тазарту аудан орталықтарында ғана жүргізіледі. Ауылды жерлерде мұндай жұмыстар жүргізілмейді. Қауіпті аймақтардағы ауылдарда қалың қар жатыр. Ақмола облысында 5 аудан орталығы аса қауіпті аймақтардың тізіміне кірген. Қазір жергілікті мамандар су басады деген елді мекендерге арнайы техника жіберіп, тасқынды болдырмауға күш жұмсап отыр. Сондай-ақ жергілікті билік өкілдері ұзындығы 2450 шақырым болатын Есіл өзені арнасынан асып кетеме деп қауіптенеді. Өйткені қазірдің өзінде өзен суы белгіленген мөлшерден 30%-ға дейін асып тұр. Мейрамгүл Салқымбаева, Руслан Құсайынов, Жаслан Мақұлбеков, Азамат Елубаев, Информбюро.